Әр бағдарлама сайын жеті күн тілшілері өзгеріс енуі мүмкін баптарды жеке-жеке талдап жүр. Қазір қылмыстық іске барғандар еріксіз жұмысқа салынады. Енді ата заңға енгізілгелі отырған түзетулерге байланысты құқық бұзушылық жасауға кінәлі деп тану туралы сот актісінің негізінде де мәжбүрлі еңбекке тартуға болады. 24-ші бап туралы Риат Шони әңгімелейді. Аяғын шалыс басып, жазар қылғандардың бірі елорда тұрғыны Максим. Оған есірткі затын сақтады деген айып тағылды. Есірткі көлемі көп болмаған, сондықтан сотта жазаның жеңіл түрін тағайындапты. Мен қылмыстық кодекстің 296-шы бабы 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылдым. Сот үкімі бойынша маған 30 сағаттық қоғамдық жұмыс істеу жазасы кесілді. Қазір соның 26 сағатын өтеп шықтым. Жаза бойынша көше сыпырып саябақтарда қоқыс жинаймын. Жалпы Сарыарқа аудандық пробация қызметінде есепте 50-ден астам адам тұр. Олардың барлығы жасаған қылмыстары үшін қоғамдық жұмыстарға тартылғандар. Негізгі бөлігі есірткі затын заңсыз сақтағандар екен. Біз осы сотталғандарды есепке қабылдаймыз. Астана тазалық жолдама береміз. Олар осы жерде жұмыстары өткізіледі. Біз осы жерге барамыз, тексереміз қалай жұмыс жасайды. Елімізде азаматтарды күштеп жұмысқа тартуға үш жағдайда ғана заңды түрде рұқсат беріледі. Яғни Конституцияның 24-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес еріксіз еңбекпен байланысты сот үкімі не төтенше жағдайда немесе соғыс жағдайында шығарылады. Күнделікті өмірде қылмыстық іске барғандарда қоғамдық жұмысқа тартылады. Енді бұл баптың редакциясы өзгеріп, әкімшілік құқық бұзушылық жасағандарға да осындай жаза тағайындау көзделіп отыр. Енді еріксіз еңбек жаза түріне келетін болсақ, ол дегеніміз әкімшілік құқық бұзушылық жасаған адамдардың жұмыстан немесе оқу орнынан бос уақытында қоғамдық жұмыстарға тартылуы қарастырылады. Бұл баптың жаңа редакциясы әлі қабылданған жоқ. Нақты шешім референдумда белгілі болады. Сарапшылардың пікірінше, еріксіз еңбекке тарту жазасын әкімшілік құқық бұзушылықтарға ғана тағайындауды ұсыну дұрыс шешім. Әкімшілік құқық бұзушылықтарды жасайтын кінәлі деп танылған тұлғалар көп жерде айыппұлды төлеуге шамасы келмей жатады. Немесе көбісінің жаңағы әкімшілік құқық бұзушылықты жасап, кейін қамаққа отырғысы келмей жатады. Осы кезде альтернативті жаза ретінде мынау жаңағы мәжбүрлі түрде еңбекке баулу, бұл менің ойымша бір жаңағы жақсы бір жазалардың түрі болып табылады. Ескере кететін бір жайт, заңның ала жібін аттаған азаматқа жаза түрі таңдауға ұсынылмайды. Оны сот шешеді. Бірақ үкім шығарар алдында судья құқық бұзушының әлеуметтік жағдайын ескеретін болады. Яғни оның айыппұл төлейтін мүмкіндігі бар ма, немесе әкімшілік қамауға алуға бола ма деген сынды мәселелер назарға алынады. Жалпы біз наған назар аударуымыз керек. Негізі конституциямыздың бабында азаматтар үшін еркін еңбек ету бостандығы мен кәсіпті таңдау құқығы тұр. Бұл жерде жаза таңдау құқығы тұрған жоқ. Жалпы әкімшілік құқық бұзушылық жасап, айыппұл арқалғандардың бәрі бірдей оны өтей алмай жүр. Мәселен, 2020 жылы Қазақстанда 7 миллион адам әкімшілік құқық бұзушылық жасаған. Оларға 80 миллиард теңгеден астам көлемде айыппұл салыныпты. Соның тек 54 миллиард теңгесі ғана өндіріліп алынған. Яғни ел қазынасына 26 миллиард теңгеден астам қаржы түспеген. Қоғам пікірде айыппұлдан гөрі мәжбүрлі жұмысқа тарту жазасы дұрыс болады дейді. Мен ойымша әкімшілік құқық бұзу үшін кім жағдайға байланысты жұмыс істеп жатқан адам болса жұмыс істеуге далаға шығып жұмыс істеуге уақыт бөлмесе ақшалай берген дұрыс деп ойлаймын. Көбісі айыппұлды төлейді де шығып қайтадан сол іс әрекетін жасауы мүмкін. Ал егер де мәжбүрлі жұмыс жасайтын болса, онда келесіде жасаған ісін ол может қайталамауы мүмкін. Айыппұл енді өзіңнің еңбегің, қаражатың соған түседі ғой шындығына келгенде. Мәжбүрлі болса енді өзің тазалыққа неге әйтеуір артыңның бәрін жинақтап жүресің тазалап. Халыққа да тиімді, көшеге де жақсы. Ата заңдағы бұл бапты жаңа редакцияда ұсыну үшін шетелдік тәжірибе зерттелген. Негізінен бұндай жаза түрі Скандинавия елдерінде кеңінен қолданылады. Мысал ретінде Норвегия елінде осындай қоғамдық жұмысқа тартылған адамдардың тек қана 25% ғана қайтадан қылмыс немесе әкімшілік бұзушылықтар жасаған. Дания мемлекетінде осыған ұқсас көрсеткіштер бар.
Енді қоғамдық орында қоқыс шашып, бұзақылық жасайтындарды тәртіпке келтіру мүмкін бе, жоқ па екендігін уақыт көрсетеді. Бір анығы, адамды адам еткен еңбек. Риат Шони, Аян Сәрсенбаев, 7 күн.